күнге созылған өнер бәйгесінің үздіктері анықталды. Әзірге бас жүлде кімге бұйырғаны қазылардан өзге ешкімге белгісіз. Сахна сыртындамыз, мұнда финалистер қорытынды шешімді асыға күтіп жүр. Қатысушылар сахнаға шыққан сайын қобалжима, әлде бұл сезім уақыт өте басылама? Бұл сезім уақыт өте басылады. Ол енді сахнағыны әр сәт көрген сайын өзіңді жаңағы қорқынышты жеңуге тырысасың. Ал дәл осы байқауда не сезіндіңіз? Бұл байқауда мен бақталастықты және де түрлі елдердің жаңағы халық әндерін айтты ғой. Соларды жалпы қазақ өнерімен таңғалдыруға тырыстық. Ең үлкен сезім сол болды. Бас жүлде сіздікі ме? Деп ойлаймын. Сәттілік ендешесіге. Рахмет көп-көп. Байқау қалай өтті? Байқау өте қиын, өте жоғары деңгейде. Себебі мен жеребе рәсімінде үшінші номер алдым. Ол вокалист үшін, әнші үшін өте қиын. Шетелден келген азаматтар өте жақсы деңгей көрсетті. Сондықтан әлі жауабын білмейміз, қандай результат болады, соны тосып тұрмыз, тосып жүрміз, қобалжыватырмыз енді. Я финалистер бірінен бір өтеді. Еліміздің өнерпаздарын, шетелдік әншілердің, қазақ композиторларының шығармаларын шебер орында отан қалдырса, шекарасып келген қатысушыларды байқаудың жоғары деңгейде ұйымдастырылуы тәнті етті. Все было на очень высоком уровне. Байқауда оған іріктелініп алынған қатысушылар да керемет. Бәрі жоғары деңгейде ұйымдастырылған. Маған ұнады. Үлкен тәжірибе болды. Мұндағы әр финалист өзін жеңімпаз деп санаса болады деп есептеймін. Біз бірінші рет өткізіп жатырмыз ғой, иә. Сондықтан көп нәрсені ұқтық, үйрендік. Рамиз Усманов, Өзбекстанның халық артисі, айтады, келесі сіздің байқауыңызды Өзбекстанда өткізсек деп, сонда әрине ол жақсы идея деп ойлаймын. Содан кейін Чехиядан келген баритон Филипп Панчак, ол да айтып жатыр. Чехияда өткізейік, мен соған өте ризамын. Көптен күткен сәтте таяу. 15 финалистің арасынан байқаудың бас жүлдесін Расул Жармағанбетов, Қазақстан. Сезім жеткізе алмай, мен қазір әлі сеніп тұрған жоқ. Өйткені осы гала концерт басталып, мені қазір маған айтқанға дейін мен білген жоқпын грамперге алатынды. Өйткені маған ешкім айтқан жоқ, мен білген жоқ, бір ауыздан грамперге бергені маған өте үлкен мәртебе. Мен сол маған табыстаған абыройды жерге тастамай, жерге түсірмей, жоғары асқақтатып, қазақ еліміздің туын асқақтатып жүруге тырысамын. Сай жүлдегерлері Астана опера театрының арнайы сыйлығына ие болды. Қазақ композиторларының шығармаларын үздік орындаған таланттар да ескерусіз қалмады. Олар әлемге мәдениет арқылы халықаралық қауымдастық атынан ақшалай сыйлықпен марапатталды.